Қазақ руханияты тағы бір құнды еңбекпен толықты. Алматыда дәстүр, кеше, бүгін, ертең атты этнографиялық 4 томдық кітап таныстырылды. Сыр сұхбатқа негізделген жинақтың авторы ақын, еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Қасымхан Бегманов. Көлемді еңбек халық этнографиясының көрнекті өкілі Жағда Бабалықұлының 100 жылдығына арналған. 4 томдық еңбек ақын Қасымхан Бегмановтың 10 жылдан астам уақыт жұмсап зерттеген энциклопедиялық жинағы. Тұсаукесерге қатысқан этнограф ғалымдар мен тарихшылар бұл кітап ұлтымыздың қастерлі құндылықтарынан сыр шертетін бірегей кітап деді. Себебі жаһандану заманда ұлттың сақталуы, әдет ғұрып, салт дәстүрлерінің барынша дәріптелуінде жатыр. Рухани жаңғыру бағытында қазір жасалып жатқан істердің бір ерекше бір көрнексінің бірі тағы да осы еңбек бола ма деп ойлаймын. 4 томдық еңбек бұл қазақтың сонау салт дәстүрлерін, бүкіл рухани болмысын сипаттаған дүние. Жинақта қазақ этнографиясы, халқымыздың мұсылмандыққа дейінгі және одан кейінгі салт дәстүрлеріне қатысты 1000-ға жуық сұраққа ғылыми тұрғыда жауап берілген. 100-ден астам ғылым, дін, мәдениет пен өнер қайраткерінің қазақ салт санасы мен тарихына байланысты сұхбаттар енді. Қазақтың ырым-тыйым әдет-ғұрыптарының күнделікті өмірімізге ену тарихы мен мән-маңызы туралы талдаулар жасалған. Бұл 4 томдықта кірмеген мәселе жоқ. Мен бүкіл Қазақстанды айналып өттім. Онда мен халық этнографиясының өкілдерімен кездестім. Ол жерде мен қолөнершілермен кездестім. Ол жерде мен бүркітшілермен кездестім. Ол жерде мен құсбегілермен кездестім. Ой өрнек, мынау тіпті кілем тоқитын, енді бұның салт-дәстүрдің шеті жоқ, шегі жоқ. Жинақтың әрқайсысы кемі 500 беттен тұрады. 1000 данамен жарық көрген құнды еңбек кітапханалар мен оқу орындарына тегін таратылады. Амангелді Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.